бірінші мәселе, бұл жерде тез деген сөздің өзі кішкене ауқымды ғой, ол бір күн ба, екі күн ба, может бір ай ма, екі ай ма. Бірақ біздің қазіргі зерттеулер бойынша, мысалға біз мына пайыздан сондық, кез келген шынайы табысты қалайтын адам, яғни табыс тапқым келеді, байығым келеді деген адам орта есеппен 2-3 айда өзінің қалаған нәтижесіне қол жеткізеді екен. Ол үшін керек 4 фактор бар основной. Біріншісі ол оның санасы, яғни миы оған қаншалықты сенеді немесе қаншалықты дайын. Екіншісі ортасы. Оның ортасы оның әрекет етуіне қаншалықты әсер ете алады. Үшіншісі ол уже әрекет, әрекеттің өзі. Яғни барлық адам әрекет жасай алмайды, көп деген білімді адамдар бар, бірақ әрекеті жоқ. Төртіншісі уже бұл білім нақты инструменттер, олар немен немесе қалай ақша табатынына байланысты. Мен ойлаймын, осы 4 фундамент болатын болса, орта есеппен 2-3 айда адам өзінің қалаған табысына қол жеткізе алады. Осы факторлармен сіздің пікіріңіз? Иә, бұндай анықтамадан кейін қосылуға да болады негізі. Бірақ қысқаша айтып өтейін, енді менің өзім тәжірибем бойынша, менің ойымша бұл ментор болу деген жақсы, иә, наставник. Именно мысалы өз өзіңізге бірінші анықтап алған жақсы да, қай салада мысалға тез байығысы келеді, иә, ол адам. Бір саланы таңдап алды ма, содан кейін анықтап алу керек та, осы салада өзіне келетін типтер де болады да, мысалға ойлау қабілеті, мысалға жүріс тұрысы деген сияқты адамдар. Сол адамдарды көріп, сол адамдардың қасына барып кеңес сұраған жақсы. Ол бірінші ең оңай қарапайым әрекет. Егер соған баратын болса, әрі қарай уже ортаны соған қалыптастыру керек. Жүріңіз, міне мына кісі міне уже тез байыған екен, осы кісі жақсы бәрімізге түсіндіріп айта алады деген сияқты ортамен жинастырып, ұйымдастырып и сол адам айтқан адамның, ментордың айтқан сөзіне құлақ асып әрекетке барған жақсы. Бұл кісі өзінің тікелей тәжірибесін айтып тұр, потому что мен сізді танығаным бір ай болмаған жоқ па? Бір ай болмаған жоқ, бұл кісі қазір уже алла қаласа, мен аллаға шүкір уже миллионнан асты табысы, иә, миллион асты бір айдың ішінде. Белгілі бір әрекеттер жасағаннан кейін, белгілі бір білім алғаннан кейін көз алдымызда, иә, өсіп кетіп қалғанымыз. Сондықтан біз бұны жалғыз тәкең бар емес, көп деген шәкірттеріміз бар. Анализ жасап отырып, бір орта бір несін шығарған кезде орта есеппен жаңағы 2 ай деген аналитика шыққанда. Жалпы кез келген адам бай бола алады ма? Кез келген адам деп айту келмейтін шығар, бірақ қалаған адам деп айтуға болады да. Егер адам шынайы қаласа, оның ниеті болса, байуға болады. Бірақ ол жерде әлі де көп деген факторлар бар. Ол адам нені үйрену керек, нені түсіну керек, жаңағы бірінші фактор ол хотя бы өмірден өзін табу керек, кім екенін түсіну керек деген сияқты мәселелер бар ол жерде. Менің ойымша, егер адам шынайы қаласа, кез келген адам байылады. Мысалға мен былай ойлаймын, әрбір қазақ, осы қазақстандағы жасы болсын, кәрісі болсын, әрбір қазақ ол айына 700 мен миллион арасында табыс таба алады. Бастысы ол өзінің кім екенін түсінсе, өмірі не қалайтынын білсе, өзін таныса, иә, соған лайықты әрекет етсе болды. Әрекет. иә, әрекет.